Өңіріміздегі анаға тағзым орталығында креативті кәсіпкерлерді қолдауға арналған брендке бір қадам көрмесі өткізілді. 20-ға жуық шебер сауда көрмесіне қатысып, креативті индустрияның дамуына өз үлесін қосты. Сауда көрмесінің басты мақсаты инклюзивті экономиканың дамуына үлес қосу. Шығармашыл тұлғаларға қолдау білдіру арқылы қол өнершілердің өзара тәжірибе алмасуына ұйытқы болу. Көрмеге зергерлік іс, сәндік қолданбалы және халықтық кәсіпшілік өнерін табысқа айналдырып жүрген шеберлер жиналды. Оларға апта бойы орталықта өз өнімдерін жарнамалап, сатуға мүмкіндік жасалды. Көпшілік назарына бесік және қыз жасауы, этностильдегі киім үлгілері мен әшекейлер авторлық сыйлықтар ұсынылды. Айта кетейік, апталық аясында өңірімізге белгілі кәсіпкерлер қаржылық сауаттылық, бизнес бастау және дамыту бағытында арнайы тренингтер мен шеберлік сағаттарын өткізеді. Бұл іске облыстық атамекен кәсіпкерлер палатасы, Қызылорда Хаб бизнес инкубаторының өкілдері қолдау білдіріп отыр. Белдікке бірінші көрмеміз ғой енді. Облыс бойынша бірінші болып отыр. Көрмеге енді мен қамшылар, тақырнай, зергерлік өнер, белдік бар. Мына қапаларды сырмақ деген өне бұйымдарды алып келдік. Жалпы біздің мақсат осы 2024 жылдың жыл бойы ұйымдастырылатын болады. Бұл сауда көрмесі алдағы апталарда біз аудандардан 7 ауданның барлығын қамтып облыс бойынша өткізетін боламыз. Және жылдың соңында брендке бір қадам атты креативті кәсіпкерлердің үлкен форумын өткізетін боламыз, жоспарлап отырмыз.